Ой, үлкілдек, не болды? Қараңызшы, қозғала алмай қалдым ғой. Ай, тыныш отыра алмайсың осы сен, иә? Қане, мына әкел. Ай-ай-ай, алаңыз. Абайлашы. Ой, кел, отыр орныңа. Ой, Асқар аға, сіз келіп болмағасың. Ішім пісіп, тисе қойып едім ғой. Бұл не болды, Асқар аға? Бұндай нәрсені бір шет көріп тұрмын. Бұл музыкалық кілт дейді үлпілдек. Мәссаған! Музыкалық кілт? Иә, музыкалық кілт дейді бұны. Бірінші рет естіп тұрмын, музыкада не кілт бола ма? Қалай ол сонда? Әндерді кілттеп жүресіздер ме? Миым қорытпай жатқаны, мынау түріне қарасам гитара ма? Сондай ұқсайды екен. Өзің гитарасың сен, үлпілдек. Осы сен сөздерді тура мағынада түсінетінің маған өте қызық, ә? Қазір ол туралы мен саған айтып беремін. Алдымен біз достарымызбен аманда саяқ жарайма. Қалдарың қалай, балақайлар? Бізді асыға күтіп отырғандарыңды білемін. Я-я-я, достар, біздің байланыс нөміріміз 79-77-71, 79-77-72. Астана қаласының коды 8-71-72. Сұрақтарға жауап беріңдер. Бәріміз бірге жеңімпаз атанайық. Жақсы. Бүгін әрине мен жеңетін болғандықтан. Солай ма? Я-я-я. Жеңілген Асқар ағамыз ана тұрған аспапта керемет классикалық шығарма орындап берем деп отыр. Солай ғой, Асқар аға? Сен шешімді тез шығарады екенсің, үлкендік. Әрине, біз балалар бәріміз күтіп отырмыз. Кішкентай тиім болып алып мені жеңілесің деп қоясың. Айналайын. Ақкөке, кімнің кім екенін алдағы уақытта көреміз, жарай ма? Өзің бір нота танымайсың, аяқ жағында өзің ойнап жүрме. Кішкентай деген болып, қолдарың кішкентай. Сіз етіп мені мазақтамаңыз, қолдарың кішкентай деп. Мен өзінің достарыма сенем. Қане, ақылды балалар, алға, жеңіс бізде. Ал, жарайды, қазір мен сендерге қызық дерек айтып берейін. Музыкалық кілт дегеніміз нотаның атауымен биіктігін анықтайтын белгі. Ол дыбыстың мағынасын білдіреді. Әуен жазу үшін осылай музыканың бес сызығы сызылып, ноталарды ритмен түсіреді. Жалпы музыка әлемінде 7 нота бар. Олар до, ре, ми, фа, со, ля, си. Үлпілдек жаттап ал. До, ми, ля. Үлпілдек қара. До, ре, ми, фа, со, ля, си. Ля, си. Ой, Асқар аға, тілім келмейді, айта алмай отырмын. Одан да бізге хабарласқан досымызды байланысқа қосайық. Жақсы, байланысқа қосайық. Бізге алғашқа болып хабарласқан кім екен? Досым, сәлем. Сәлем, досым. Алло. Сәлем. Сәлем. Сәлем, досым. Есімің кім? Бибарыс. Бибарыс. Көңіл күйің жақсы ма? Иә. Ал, Бибарыс, қандай музыкалық аспаптарды білесің? Домбыра, пианино. Жақсы. Гитара, шертер, қобыз, тапсырмай сыбызға. Тамаша, біраз аспап біледі екен, ә, Бибарыс? Иә. Бибарыс, ал өзің сол аспаптарда ойнай аласың ба, біреуіңде болсын? Иә. Қайсында ойнайсың? Домбырада. Домбырада ойнай аласың ба? Қандай күйлерді білесің? Мен тек қана айтыс. Мен тек қана айтыс көргем. Айтыс көргем, яғни айтсасың ба? Yeah. Тамаша, біздің Бибарыс ақын екен, керемет. Ал, Бибарыс, айтшы, сенің ойынша бүгін осы аспапта мен ойнайын ба, Үлпілдек ойнай ма? Әрине, Асқар аға. Айтшы. Иә, Бибарыс. Асқар аға ойнайды. Солай ма, сонда сендер Үлпілдекпен қосылып мені жеңеміз деп тұрсыңдар ғой, иә? Жақсы, ал ендеше көрейік, мен сендерге сұрақ қоямын, енді жауап бере алсаңдар көреміз, енді ойнайын ба, ойнамайын ба, оны көрер жатамыз. Дайынсыңдар ма? Дайынбыз. Ал мұқияттың да, Бибарыс, қасқырдың баласын қалай атаймыз, мінекей ойлануға бесік өмірек дейді. Жарайт, жақсы, тамаша. Бұл ән бұрынғы әннен өзгерек, өлеңнің авторы кім? Ал кеттік ойлануға 5 секунд уақытың бар. Кеттік. 1, 2, 3, 4, 5. Ал, Бибарыс, ойлануға уақытың өтіп кетті, сондықтан өзіңнің нұсқанды бізге айта ғой. Ал, өкінішке қарай байланыс үзіліп кетті. Ой, Бибарыс!
Al, эндеше келеси досумузду байланышка косайык. Алло, досум, салем. Алло. Алло. Салем, досум. Бүгүнкү жеңис менде болотун сыякты. Ал, кичинекей саусактарыңды дайындай бер. Салем, досум. Сен байланыштасың, эсимиң ким? Аслан. Аслан, кай өңүрдөн кабарлашып турсуң бизге? Актау. А, берекелди Аслан, көңүл күйүң жок сыякты, алды бери дурус па? Иа. Ал Аслан, кандай музыкалык аспаптарды билесиң? Немесе кандай музыкалык аспаптарда ойнай аласың? Бизге сонун айта кош. Домбыра. Домбырада ойнай аласың ба? Кандай күйлөрдү билесиң? Ал Аслан. Адайки Балбрау. А, жақсы, тамаша. Жалпы Курбангазы атамыздың күйлерін біледі екен. Керемет. Ал ендеше сұраққа жауап берейік. Аслан, бұл ән бұрынғы әннен өзгерек. Өлеңнің авторы кім? Кеттік ойлануға 5 секунд уақытың бар. 1, 2, 3, 4, 5. Олай болса, Аслан, жауабыңды нұсқанды бізге айта ғой. Аха, жаныңда көмектесіп тұрған анам ба кім? Ал, нұсқаң бар ма, Аслан? Я, уақыт бітті, досым, жетірек. Аслан, уақыт бітті. Ойланып бізге кейін хабарлассаң болады, Аслан, жарай ма? Біздің WhatsApp нөміріміз міне экранның төменгі жағына көрсетілген 8-747-467-31 жас тілші айдар бойынша туған өлкеңде болған іш шараны қызық оқиғаларды түсіндіріп жіберсең болады, досым. Я, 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 мен елім есімді кішкентай досымыз бәйтерек ғимараты туралы қызық видео түсіріпті. Я, және оны бізден бірге бөлісуді жөн көріпті. Солай ма? Ал ендеше бірге көрейік үлпілдек. Я, бірге көрейік. Сәлем, достар, менің атым Мерелім. Мен бүгінгі бәйтеректі сендерге таныстырамын. Бұл бәйтерек галереясы. Менімен тамашалаңыздар. Енді бәйтерекке көтерілейік. Біз бәйтерекке көтерілдік. Бәйтерек Астанадағы ең әдемі ғимарат. Биіктігі 97 метр. Біз ең жоғарғы бөлігі Аялы Алақанға бара жатырмыз. Олар бұл Аялы Алақан. Балалар бұл жерде қолын қойсап, тілектері орындалады. Менің мақтанышым Астана. Менің мақтанышым бәйтерек. Үлпілдек, сен осы Астанадағы бәйтерекке барып көрдің бе? Барып көрген жоқпын әзірге. Ал мен барып көрдім. Я, көрдіңіз ба? Не қызық бар онда? Күшті ол жер. Анау, Назарбаев атамыздың қолы бар деп естідім, рас па? Астана алақандағыдай көрінеді бәрлігі. Мен апарыңызшы Асқараға бір күні. Ал? Мен апарыңызшы бір күні. Енді көремін сенің тәртібіңе байланысты ол. Ал, достар, бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар, байланысқа қосайық. Алло, сәлем, досым. Сәлем, досым. Алло. Сәлем. Сәлем, есімің кім? Алло. Досым, сен байланыстасың? Жанерке. Жанерке, қалайсың? Қай өңірден хабарласып тұрсың? Жанерке, бірден келісейік. Теледидардың дауысын баса қой, жарай ма? Әйтпесе, біз сені, сен бізді дұрыс естімейсің. Шымкент қаласынан. Жақсы, ал ендеше Шымкент қаласынан хабарласып тұр екенсің. Теледидардың дауысын баса қой, бірден сұраққа көшейік, иә? Ал олай болса, мұқият тыңда. Бұл ән бұрынғы әннен өзгерек. Өлеңнің авторы кім? Мінекей, осы сұраққа жауап берсең, екінші сұраққа көшеміз. Кеттік. 1, 2, 3, 4, 5. Ал... Жанерке? Жанерке, жауабыңды айта қой, бізге нұсқаң бар ма? Жанерке? Үлпілдек, сенің көмегіңе қазір дәл қазір мұқтаж. Кім? Кім?
Kırman kazı. Жок, өкүнүчкө карай, Курмангазы эмес, Жанерке. Жарай, көңүл күйүң түшпөсүн, кимге салем жолдойсуң? Алматыдагы әжеме жана тагаларыма салем жолдойм. Жакшы, тамаша, сенин жакындарыңа биз де салем жолдойбуз. Жарайсың, кабарлашканыңа көп-көп рахмет. Кешиң сәттүү өтсүн. Ал достор, бизге кабарлашкан тагы да бир көрөрмен бар, Үлпүлдек. Байланысқа қосайық. Енді мүмкін сен байланысқа бүгін жеңіске жетерсің енді. Алло, сәлем досым. Алло, досым. Ассалаумалейкум, асқараған сәлемін күндік. Сәлем, уағалейкум ассалам. Димаш, қалайсың? Жақсы. Ал, Димаш. Бүгін Үлпілдек тағы да жеңіске жетем дейді. Я, Димаш, сен оған көмектес. Ұтам дейді. Ал, көмектесесің ба, дайынсың ба? Дайынмын. Бұл ән бұрынға әннен өзгерек өлеңнің авторы кім? Осы мен осы сұрақты 5-ші рет. Кім? Ой! Бақтыған Жұмалин. Жоқ, өкінішке қарай бұл жауабың дұрыс емес. Дегенмен көңіл күйің түспесін, Димаш. Біздің Үлпілдекке көмектесем деген ниетіңе көп-көп рахмет. Ертеңде біз сенің қоңырауыңды күтеміз. Жарай ма? Жақсы, жарайсың, Димаш, көп-көп рахмет. Ал, достар, міне, біздің қолымызда дәл қазір Біл Бала брендінің ақылды кітабы тұр. Қазір біз ашамыз. Сендерге бәрін басып көрсетейік, балаларға бәрін үйретейік. Я, асқарға, Үлпілдек. Ғарыш туралы бетін көрсетің үшін. Қазір, оны мен тау алайын, Үлпілдек. Мені аспан әлемі қатты қызықтырып жүр соңғы уақытта. Солай ма? Міне, таптым, қара. Таптыңыз ба? Қане? Қара, міне ке, кітапты қосайық. Балағай, білім әлеміне қош келді. Көрдің бәу, кітап осылай сөйлейді. Міне, Юпитер, Марс, Күн, Меркурий, Сатурн, Жер, Уран, Нептун деп барлық ғаламшардың барлығы жазылған. Және Күн осы әлемдегі ғаламшардағы ең үлкен жұлдыз екен, Үлпілдек. Достар, сендерде осы кітапты ұтып алуға мүмкіндіктерің бар. Ол үшін не істеу керек? Ол үшін бар болғаны бірге оқиғайларына қатысып, біз берген тапсырманың орындауларын керек. Осы аптада біз Ақын Шәкәрім Құдайбердіұлының шығармаларын жаттап жатырмыз. Үлпілдек, айтпақшы, біздің Шәкәрім бабамыз тек қана ақын емес, оның композиторлық қабілеті болған көптеген әсем әндердің авторы. Ой, қандай ғажап, ол жайында әлі оқымадым. Сен оқымасаң, ол туралы біліп зерттеген балақайлар бар екен. Қазір сол достарымыздың бізге жолдаған видеосын көрейік. Эфирде бірге оқиғайлары. Шәкәрім Құдайбердіұлы ұлы өлеңдеріне ән жазған өнерлі, сегіз қырлы, бір сырлы сазгер болды. Ол ақынның керемет өзгешелігі, талант дәрежесінің биіктігі. Анадан алғаш туғанда әнінде адам өмірінің бар болмасын айқындап, қысқа ғұмырда пендешілікке салынбай, кісілікке парасаттылыққа шақырады. Ал осы әнді Нұрайдың орындауында тыңдайық. Анадан алғаш туғанда жыладым неге дауыстап, кіндікті кесіп қиғанда анамнан кеттім алыстап. Еңбекке шыда ебін тап, сабырдың түбі саралтын. Өзім шүл болма, көп шүл бол, адамның бірі өз қалқы. Бәрекелді, достар, бүгін өздерін көргендей студиямызға Мағжан есімді талантты балақай келіп отыр. Қош келдің, Мағжан. Қош келдің, Мағжан. Уағалейкум. Уағалейкум, Мағжан. Көңіл күйің қалай, жақсы ма? Иә, жақсы, рахмет. Жақсы. Сәл енді оңға қарай бұрылсаң болады, себебі барша көрілмен сені көрсін, камераларға қарап отсаң болады. Ал енді Мағжан, осы аспап туралы айтып берші, қызық болып тұр. Қандай үлкен аспап?
Аспан туралы ма? Жоқ, жоқ, осы аспап туралы. Аспап туралы. Бұл фортепиано аспабы. Бұл өте қызықты аспап. Бұл аспапты көрген, білген шығармаларды ойнауға болады. Жақсы, енді бұл аспапты меңгеруге саған қанша уақыт кетті? Мен ойнап жүрген шығармаларды 1-2 ай керек. Ал мықты пианист болу үшін көп деген жылдар қажет. Солай ма? Жақсы. Ал енді ше, Машан, сұхбатымызды жалғастырамыз, бірақ сәлден кейін алдымен сен жайында сюжет көрейік, жарай ма? Мағжан Уәли, 10 жаста, нөмірі 73-ші мектеп лицейінің оқушысы. Музыканы кәсіби түрде меңгеріп, өнер адамы болуды армандайды. Бос уақытында робототехникамен айналысып, шахмат ойнайды. Машан, өте керемет, енді осы аспапта қанша шығарма білесің? Оннан асап шығармалар білем. Жақсы, тамаша, енді жақсы көріп орындайтының қайсы, мүмкін сүйікті композиторың бар шығар? Менің сүйікті орындайтын шығарма ол «Гудбай». Ал сүйікті композиторым ол Моцарт. Моцарт? Жақсы, тамаша, ал үлпілек сұрағым бар ма, қоя қой. Маған қызық болып тұр, мынау шығарма қалай аталады, өте әдемі екен, е? Я, енді соң ойнаған шығарман. Жаңа ойнаған шығарман қалай аталады дейді? «Гудбай» деп аталады. «Гудбай» деп аталады екен. Ағылшынша «сау бол» деген. «Сау бол». Мағжан, айтшы, ал мен осы аспапта ойнауды үйреніп кете аламын ба? Саған 3-2 ай қажет. Мәлпілдек, бірден үйрен алмайды екенсің. 3-4 ай қатысып, содан кейін. Оның өзі кішкентай шығарма үйренеді ғой, е? Я, енді үйретесің бе біздің үлпілдекке? Я, үйретесің. Жақсы, ежердеген міндетті де көреміз, я, жақсы. Ал енді жеп, қосымша қандай үйірмелерге қатысасың? Мен қосымша үйірмелерге гимнастика, шахмат және робототехникаға қатысамын. Тамаша, керемет, енді барлығын алып жүру қиын емес пе? Шаршамайсың ба? Я, бұл қиын. Үлгіресің бе бәріне? Бірақ бүкіліне үлгіремін. Жарайсың, бұл еңбек үшін саған қол шапалақтап қоюға болады. Ал үлпілдек, сұрағыңды қоя қой енді. Я, менің тұрақты сұрағым бар ғой. Мағжан, сен өскенде кім болуды армандайсың? Атақты пианист болғым келеді. Пианист? Жақсы, саған біз тілекшіміз, міндетті түрде арманың орындалсын. Енді біз көріп тұрмыз, мінекі өзіңмен бірге робот алып келіпсің. Бұны өзің құрастырдың ба? Я, өзім құрастырдым. Жақсы, енді бұны түсіндірпеш бізге. Қалай жасадың, неден жасадың, не үшін бұл робот? Бұл роботтың аты Знап. Знап? Знап. Знап, жақсы. Бұл қандай функция атқарады? Ол адамдарды қорқытатыны мысалы. Қорқытатыны бар ма? Мәсіған! Мені қорқытпай ақ қойында, мен қорқатпын. Ал енді үске қосаламыз ба? Көрек. Қосаламыз. Ал, көрек. Жерге. Жерге қой керек ба? Жақсы. Ал, кеттік. Осында... Осы айқты қозғалама? Я осы айқты қозғалама. Асқарыға, бұлай тұрымыз кеткене. Дұпсыне қорқатады. Осы ал, сөздің үстіне қойып, үлпілдекті қорқыталамыз ба? Мен қорқыталамыз. Қазір көрек. Қазір, не істейді сонда? Ал, үлпілдек, қара, сені қорқытамыз. Асқарыға! Сәл, аға, сәл ол бұлай қарай бұрыл. Аға, қойым. Бір, екі, үш. Жәрәйті, осы мен тоқтатайық, үлпілдекті. Сәл, енді маған қарай жақындасаң, тамаша. Енді бұл роботты құрауға саған қанша уақыт кетті? Осы роботты құрау үшін маған 2 сағат кетті. Қанша? 2 сағат. 2 сағаттың ішінде? Тамаша, жарайсың, өте керемет. Жақсы, ал енді орныңа отыра бер. Өте дарынды, өте жан-жақты бола екен, бүгінгі қонағымыз. Ал олай болса, Мағжан, біз студияға келген қонақтармен міндетті түрде ойын ойнаймыз. Сен қарсы емес шығарсың, е? Сен мен ойын ойнасам. Ал, кел, менің жаныма тұрсаң болады. Келе ғой, Мағжан. Ал, ойынның шартын түсіндірейін саған. Еш қиындығы жоқ. Ал, қазір, мінекей, мына стақандардың үстіндегі шарларды жоғарыға лақтырып,
сақанға қағып алу керек, иә? А мен бірінші ойнап көрем, кім көбірек сақанға шарды қағып алады, сол жеңімпаз. Аха. Дайынсың ба? Кеттік ал ендеше. Бір, үлпілдеп, кімге жан күйерсің? Мен әрине Мағжанға жан күйермін. Ой, сен қашан маған жан күйер боласың осы? Асқарға, сіз деген бұны қанша рет ойнадыңыз ғой енді. Жарайды, жақсы. Ал ендеше мен бастайын. Жоқ, жоқ. Кезек-кезек. 3-ке дейін сана. Кеттік. 1 2 Ал ендеше жақсы. Бірінші шарды қағып алдың. Ал. Ой-ой. Жоқ, өкінішке қарай. Және жоқ. Мен бірақ шарды ғана қағып алдым. Ал ендеше біздің... Қанша ойнап келе жатсаңыз да, әйтеуір бір ұтыла бересіз. Енді үлпілдек, сен маған жан күйер болмайсыз, сосын ұтыла беремін. Ал ендеше Мағжан, сен көр. Жарай ма, дайынсың ба? Ал кеттік. 1 2 3 Ал, жарайды, жақсы, жаман емес. Әлі 3 мүмкіндігің бар, әлі 2 мүмкіндігің бар сенің, Мағжан. Қобалдыма, асықпа. Жарайды, кіргіздік санаймыз, жақсы. Ал, және 1, 2, 3, соңғысы. Жарайды енді, осымен бізде бүгін достық жеңді әкелбесті. Жарайсың, Мағжан. Ал, енді шем, студияға аспабыңды арқалап келіпсің. Бізге міндетті түрде бір шығарма орындап беретін шығарсың, иә? Иә, орындаймын. Ал, қандай шығарма орындайсың? Gravity Falls. Тамаша, бәрекелді. Өзіңнің орныңа. Иә, мен қателеспесем, бұл бір мультфильмнің саундтрегі, иә? Иә, дұрыс. Иә, иә, иә. Мхм, жақсы. Gravity Falls. Өте керемет, енді біз саған керек оны жесіқ, шығармашылық табыс тілейміз. Болашақ алдыңа қойған арманыңа жете қой. Мінекей мына Мағжан Вали дипломмен марапатталады. Мінекей мына саған. Және енді роботыңды ала қой. Жарайсың, бәрекелді. Мінекей ағаңның жанына барып әзірге жайғасып отыра тұрсаң болады. Мына ал үлпілдек. Сен бүгін жеңіске жетпейтін сияқтысың. Себебі уақыт өтіп баратыр. Ой, жаман айтпаңыз, қазір ренжіп қалам ғой. Енді жаман айтпай, жақсы жоқ дейді. Ал бізге хабарласқан бір көрермен бар екен, мүмкін сол саған жеңіске жетуге көмектесетін шығар, иә? Ал көрейік. Жақсы, ал досым, сәлем, сен байланыстасың. Есімің кім? Қай өңірден хабарласып тұрсың? Алло? Сәлеметсіз бе? Сәлем, есімің? Айша. Айша, қай өңірден хабарласып тұрсың? Жетісу облысы, Алакөл ауданы, Қарабұлақ ауылы. Тамаша. Ал, Айша, бірден сұраққа көшейік, дайынсың ба? Иә. Мұқият тыңда. Бұл ән бұрынғы әннен өзгерек. Өлеңнің авторы кім? Айша біледі оны, иә, Айша? Бір, екі. Шәкәрім Құдайбергенұлы. Шәкәрім Құдайбергенұлы дейді. Тамаша, керемет, жарайсың. Екінші сұрақ. Бірінші сұраққа жауап бердің. Ал, ендеше екінші сұраққа көшейік. Құдайбергенұлы дейсіз бар қарап. Жарайды, енді шатастым, үлпілдек. Кеттік, екінші сұраққа көшейік. Көк пен сары түсті араластырса, қандай түс шығады? Көк пен сарыны араластырса, қандай түс шығады дейді. Кеттік. Бір. Қандай? Жасыл. Жасыл. Жарайды. Бүгін үлпілдектен көрермен сендер жеңдіңдер. Ал, айттым ғой үлпілдек. Осы көрермен сені жеңіске жеткізеді деп айттым. Жарайсың. Айша, кімге сәлем жолдайсың?
Айша? Алло, Айша? Ау. Кімге сәлем жолдайсың? Өзімнің достарыма, ата-анама, отбасыма сәлем жолдаймын. Жарайды, жақсы. Біз де сенің жақындарыңа сәлем жолдаймыз. Хабарласқаныңа рахмет. Жеңісің құтты болсын. Ал, өлпілдек. Ау. Тәжірибе өткіземіз ба? Я, жасай, қасқарағым. Ал, жақсы. Кеттік. Соңғы кездері сіздің тәжірибелеріңіз өте қызық болып жүр. Иә. Қандай заттар алып келдіңіз Асқараға? Енді осы жолы мен біздің тәжірибеге банкі, резинке, су және тіс шұқитын мінекей таяқшалар керек. Ал енді қара үлпілдек, мінекей мына банканы ашамын. Енді тәжірибеміз дұрыс өтсін деп мінекей мына астына қойып алайық алдыменен. Ал алдыменен мына банкінің аузын біз марлімен жауып аламыз. Жақсы. Ал мінекей қайшымен мен қиып алайын. Сосын. Ол бір өтпейтін қайшы екен. Кім әкеп берді екен? Кім әкеп берді? Осы қайшыны үлпілдек білмейсің бе? Көрген жоқсың ба? Асқараға! Ау! Енді бәрін мұқият дайындап, тексеріп алуыңыз керек қой? Енді жарайды енді. Осы сен маған Нұрсұлуға дайын тұрады екенсің үлпілдек. Осы сізде бар енді, жарайды енді. Ау! Бітті ма? Жоқ, жұртылған жоқ әлік көрдің бе? Ой, мына. Ой, стөлімізді төңкеріп жүрмеңіз Асқараға. Ал, үлпілдек. Жұртылмай қойды ғой ма, мына мәрлі емес бір. Я, Асқара. Одан қатты бір материал сияқты, иә. Ал олай болса, мінекей мәрліні кесіп алдық. Енді. Енді. Жалпы үлпілдек сен мені асықтырма, жарай ма? Жақсы. Жақсы. Асқараға түріңізді дұрыстаңыз, түріңізді. Түрімді дұрыстап алайын ба? Жақсы. Өзіңізге сенімді тұр ғой сол. Сол баяғы сенімді тұр болу керек қой, жарай, жақсы. Ал енді мінекей банкінің аузын біз резинкемен бекітіп алайық. Жақсылап тұрып. Бұл жерге түші құйтының не қатысы бар екен қызық болып тұрғандай. Ау. Жақсы. Ал енді. Асықпаңыз, асықпаңыз, Асқараға. Мінекей мына банкіні бір, екі, үш деп біз төңкереміз. Ойбай, осы жолы тәжірибем шықпай қалған сияқты үлпілдек. Жарайды енді, ештеңе қылмайды енді. Ондай-ондай боп тұрады. Боп тұрады, иә? Сізде осы ондай-ондай боп тұру көп екен. Жарайды, жақсы. Жарайды енді. Тағы бір рет көрейік, иә? Ал, көрейік. 1 2 3. Көрдің бе үлпілдек? Міне. Айттым ғой, асықтырма мені деп. Жарайды. Ергездегі үшке дейін ғой. Енді мінекей мына тіс шұқығышты мәрлі арқылы біз ішіне саламыз. Сол кезде су ақпады, көрдің бе? Иә, көрдім, ақпады. Және тіс шұқығыш ішіне келіп түсті, көрдің бе? Жақсы. Өте оңай тәжірибе екен, иә? Иә, өте оңай тәжірибе. Жалпы достар, сендер үйде осы тәжірибені жасап көріңдер, жарай ма? Енді балалар, менің асыға күткен сәтім келіп жетті. Бәріміз қазір Асқарағаның классикалық шедевр туындысын тыңдаймыз. Солай ма? Жарайды. Барып жайғасыңыз. Не орындасам мекен, иә? Үлпілдек. Ау. Ай, менің саусақтарым, маған көмектесіңдер, не орындап берсең екен. Үлпілдек, бағдарлама басындағы до, ре, ми, фа, со, ля, сиді есіңде ме? Жаттап алдың ба? Ой, соны ойнайсыз ба енді? Иә, қара мына. До, ре, ми, фа, со, ля, си, до, до, си, ля, соль, фа, ми, ре, до. Көрдің ба, не деген әдемі туынды, Үлпілдек? Түкте ұнамады, Асқараға ренжімеңізші. Жарайды енді, келесі жолы мен енді мағжан сияқты ойнай алмаймын. Міне достар, 30 минут әп сәтте зуэте өте шықты. Ертең де сендермен қуана қауышамыз. Келесі эфирде жүздескенше сау болыңдар!